Сәлем, достар! Менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімін. Бүгін біз сіздермен табиғи карбонаттар, немесе екінші топтың басқа да тұздарын қарастырамыз. Өткен сабақта біз екінші топ элементтерін қарастырған болатынбыз. Олардың кейбір қосылыстарын, әсіресе оттек пен сумен реакциясын қарастырдық, және түзілген гидроксидтердің ерігіштігін салыстырған болатынбыз. Сонда екінші топ элементтерінің гидроксидтері төменге қарай ерігіштігі артады екен. Қазір бірнеше тұздарын қарастырамыз. Гидроксидін алатын болсақ, металл гидроксидтері төменге қарай ерігіштігі артады. Суда ерігіштігі төменге қарай артады. Ал керісінше карбонат басқаларды алатын болсақ, олар негізі суда ерімейді, алайда яғни ерігіштігі төменге қарай олардың төмендейді екен. Оны қазір түсіндіреміз. Сонымен қатар ол карбонат, немесе сульфаттарға да жатады. Мысалы, сульфат алатын болсақ, метал сульфат. Олардың судағы ерікші төмендеген сайын топ бойынша төмендейді екен. Мысалыға, берилий сульфаты жақсы еритін болса, ал барий сульфаты ерімейтін білеміз, суда. Азаяды. Оның себебін қазір түсіндіреміз. Енді карбонаттар, оны жалпы біз суда ерімейді деп айтамыз. Метал карбонаттары суда ерімейді. Алайда олар термиялық ыдырауға ұшырап, ұсақ қосылыстар түзеді. Мысалыға, метал карбонатын қыздырамыз. Температура береміз. Ол метал оксиді және көміртек диоксидіне бөлінеді. Метал оксиді және көміртек диоксиді. Бұл бізде газ болып шығады, мынау бізде қатты зат, карбонат бізде әдетте қатты минерал болып табылады. Сонымен термиялық ыдырайды. Олардың термиялық ыдырауының да белгілі бір ережесі бар. Яғни, егер де бериллийдің карбонатын алатын болсақ, бериллийдің карбонаты мен оның ыдырауымен барийдің карбонатының ыдырауын алатын болсақ, барийдің карбонатының ыдырауы қиынырақ түседі екен. Ал бериллийдің карбонатының ыдырауы оңайырақ түседі. Олардың да біздегі өнімдері бериллийдің оксиді және көміртек диоксиді, барийдің оксиді және көміртек диоксиді түзіледі екен. Енді не себепті осы карбонаттардың төменге қарай ыдырауы төмендейді? Осын түсіндірейік. Ол үшін біз ион поляризациясы деген тақырыпты қарастыруымыз керек. Ион поляризациясы. Дегенімізде, біз білеміз, бұл барлық қосылыстар бізде иондық қосылыстар. Карбонат болсын, сульфат болсын, немесе оксид болсын, екінші топ металдарыныңы бізде иондық байланыс деді. Егер де біз оларды иондық қосылыс деп алатын болсақ, жалпы иондық қосылыстың торын, былай көрсетсек болады, метал және оның қасында анион тұрады. Ол анион карбонат болуы мүмкін, сульфат болуы мүмкін, нитрат болуы мүмкін, тағы да басқа. Метал және анион. Осы екеуінің арасында бізде тартылыс күші болады, электростатикалық тартылыс күші нәтижесінде иондық байланыс түзіледі. Мұнда бізде шексіз кристалдық тор жалғаса береді. Анион, метал, анион, метал деп кеңістікте бір-бірімен байланысып тұрады. Енді ионның поляризациялануы дегеніміз, ол бізде анионның электрон тығыздығының пішінінің өзгеруі, яғни ығысуы байқалады. Әдетте егер де екеуінде біз шеңгер тәрізді істеп алатын болсақ, онда біз металда немесе де металдың катионы немесе анионда ешқандай электрон тығыздығының ығысуы жоқ деп айтамыз. Алайда кей жағдайда ығысу пайда болады. Соның нәтижесінде формасы, яғни пішіні мынандай болады. Металдық өзгермейді, ал аниондық кішкене өзгереді. Яғни ол метал катионына қарай тартылады. Мына бағытта. Нәтижесінде оның электрон тығыздығы бір жаққа қарай, яғни металға қарай тартылады. Не себепті бұл жағдай орын алады? Оны қазір түсіндіріп көрейік. Олардың арасында металдық байланыс бар. Яғни осы иондардың полярлануы келесі факторларға байланысты. Біріншісі, ол катионның, метал катионының кіші болуы, анионның үлкен болуы, катионның
metan kationunun plus 2 plus 3 zaryatlı boluğu. Plus 2 plus 3 zaryatlı boluğu. Және анионның минус 2 минус 3 зарядты болуы. Осы факторлар орын алған жағдайда бізде ионның полярлануы байқалады. Егер де бұл жағдайлар болмаса, полярлану байқалмайды екен. Егер де біз гидроксидтерді алатын болсақ, металл және гидроксид, оларда полярлану байқалмайды. Олардың иондық құрылысы, яғни осындай шеңбер тәріздес пішінде болады екен. Алайда сульфат, карбонат немесе нитратты алған кезде олардың иондары, аниондары полярланады екен. Себебі, егер де біз металлды алатын болсақ, ең кіші жоғарыдан бастап берилді алатын болсақ, берилдің катионы бізде мынадай. Ал салыстырмалы түрде карбонат немесе сульфаттың анионы өте үлкен берилдің радиусына қарағанда. Мынандай болады. Сондықтан, яғни мына факторлар бізде орын алып тұр, иә? Біріншіден берилі 2 плюс. Ал карбонат минус 2, иә? Және берилі кіші, анион үлкен, иә? 4 факторда орын алғандықтан бізде полярланады. Нәтижесінде мынау бізде электрон тығыздығы анионнан кішкене катионға қарай созылады екен. Иә? А минус, яғни 2 минус. Енді бұл полярлану өте жоғары болады. Төмендеген сайын магнийді алатын болсақ, магнийдің радиусы үлкен. Анионның бізде радиусы өзгермейді, иә? Жаңағы сульфат, ол дәл сондай болады. Нәтижесінде бұл анионның полярлануы кішірек болады. Берилдің қасындағы қосылысқа салыстырғанда. Яғни оның полярлануы кішкене азырақ болады. Егер де төмендеген сайын, егер де барийді алатын болсақ, барийдің радиусы үлкен. Және карбонаттың да радиусы үлкен, сондықтан бұл жерде полярлану орын алмайды екен. Иә? Сонда полярлану ол мына факторлар болған жағдайда өте қарқынды байқалады. Алайда радиустар теңескен кезде, иә, пішіндері және тартылыс күштері бәсеңдеген кезде полярлану орын алмайды екен. Енді полярланудың болуы нәтижесінде олар өте реакцияға бейім болады. Реакцияға бейім. Яғни үзілуге немесе бір нәрсеге қосылуға. Соның нәтижесінде, егер де біз берилдің карбонатын алатын болсақ, ол реакцияға бейім болады. Карбонат тезірек ыдырап, нәтижесінде берилдің оксиді және көміртек диоксидіне бөлінеді екен. Ал біз барийді алатын болсақ, ол мына тартылыс күші өте берік, иә? Сондықтан ол реакцияға бейім емес. Реакцияға бейім емес. Реакцияға түскісі келмейді. Нәтижесінде оны термиялық ыдырату өте қиын. Мынаның температурасы төмен болатын болса, барий карбонатын ыдырату үшін өте жоғары температура қажет болады. Алайда нәтижесінде де бізде барий оксиді және көміртек диоксиді түзіледі. Сонда біз мына карбонаттарды алған кезде, олардың ионның полярлануы нәтижесінде кішірек болған сайын катион полярлану орын алып, ол реакция тезірек жүреді, яғни тезірек ыдырайды. Ал төменге қарай олардың иондары біркелкі болғандықтан тартылыс күші мықты болады, жай ыдырайды, реакция жайырақ жүреді. Дәл осы ережені біз сульфат, карбонат және нитратқа да жасай алады екенбіз. Бір реакция жазатын болсақ, мысалы нитраттың ыдырауы, кальцийдің нитратын алайық. Термиялық ыдыратамыз, қыздырамыз. Мында кальций оксиді, азот диоксиді және оттек. Теңестіретін болсақ, мында бізде 4, мында 2, мында 2 қоямыз. Сонда бұл реакцияның ыдырауы салыстырмалы түрде орта деңгейде жүреді. Төмендеген сайын мысалға барийдің нитратының ыдырау процесі қиынырақ түседі екен. Бірақ барлығында да дәл осы өнімдер түседі. Кальций оксиді, азот диоксиді, бұл бізде қоңыр түсті газ және оттек бөлінеді екен. Сонымен оқушылар, жалпы осы тұздарын алатын болсақ, карбонаттары, сульфаттары, нитраттары, олардың еруі, еруінің тез жүруі ол реакцияға белсенді немесе белсенді емес болғанына байланысты. Мында бейім немесе бейім емес. Бейімділігі ол бізде ионның полярлануына байланысты. Гидроксидтері бізде, гидроксид жалпы ион кіші болғандықтан, жоғарыда бізде олардың
радиустары бирдей болады, төмендеген сайын полярлану байқалып, ерігіштігі артады, яғни активтілігі артады. Ал карбонат сульфат нитраттарда керісінше аниондардың размері үлкен болғандықтан пішіндері ал катиондардың жоғарыда кіші, төменге қарай үлкен дегенде, төменге қарай олардың бейімділігі реакцияға төмендейді екен. Осылайша біз реакцияның болжайлады екенбіз, қандай жағдайда оның жүретінін. Сонымен оқушылар, бүгін біз екінші топ тұздарын қарастырдық. Олардың судағы ерігіштігін, термиялық ыдырауын, реакцияға бейім болуын, ион поляризация тұрғысынан түсіндірдік. Осымен тақырымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, видеоның астына жазыңыздар, мен міндетті түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.